Медиация мәміле алаңы. Батыс Қазақстан облысы Қазақстан халқы ассамблеясы жанындағы татуласу орталығы цифрлық медиация порталын іске қосты. Электронды сервис арқылы облыстың медиаторлары туралы ақпарат алуға және қабылдауға жазылуға болады. Бұл туралы бүгін өңірлік коммуникациялар қызметінің ақпарат алаңында өткен брифингте айтылды. Медиация, яғни дауларды шешудің баламалы жолы, жыл санап өзінің өміршеңдігімен тиімділігін дәлелдеп келеді. Өйткені медиацияның басты мақсаты дауды сотқа жеткізбей шешу. Қос тараптың да ортақ мәмілеге келуі, оң нәтижеге қол жеткізу. 2018 жылы Батыс Қазақстан облысы Қазақстан халқы ассамблеясы мен облыстық соттың бастамасымен Батыс Қазақстан облыстық медиаторлар одағы құрылған болатын. Бүгінде өңірде 72 медиация кабинеті мен медиация бұрышы және 7 татуласу орталығы бар. Қазақстан халқы ассамблеясының Батыс Қазақстан облысы медиаторлар одағына кіретін 58 қоғамдық медиатора жұмыс істейді. Ағымдағы жылдың 5 айында татуласу орталығында тұратын жер немесе балалар мен қарым-қатынас кестесін анықтау бойынша 6 медиативтік келісім жасалды. Қарызды өндіріп алу туралы даулар бойынша орталықта 8 медиативтік келісім жасалды. Енді бұл жерде айта кететініміз, мынау сотқа дейін дауларды шешу кезінде біздің орталықтың қызметкерлері татуласу орталығының тегін қызмет көрсетеді. Бұл жерде айтып отырмыз ғой, кәсіби медиаторлар және қоғамдық медиаторлар болғасын жерде кейде түсінбеушіліктер болып жатады. Сол орталыққа барсақ бізден ақша сұрамайды ма дегенде сұрақтар болып жатады, тегін болады, қызмет көрсетілетінін ескертеміз.